Саламатсыздарма студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы сақтардың өнері мен мәдениеті деп аталады. Яғни бұл тақырыпта сіздер бұған дейін сақтардың саяси тарихымен, қоғамдық әлеуметтік құрылысымен танысқан болсаңыздар, енді сол сақтардың рухани өмірі, материалдық мәдениеті, аңдық стиль туралы және археологиялық ескерткіштері жайында қарастыратын боламыз. Жалпы мектебімізде болса, біз сақтардың саяси тарихы және сақтардың деректері туралы қарастырған кезде сақтардың күні бүгінге дейін бізге жеткізген мұралар ретінде археологиялық ескерткіштерінің жеткілікті зерттелгендігі туралы айтқан болатын. Яғни алтын адам десе, бірден бізге Исақ тайпалары ойымызға түседі. Сақтардан қалған алтын адамдар, адамдарымызды бұлар естеліктер немесе патша қорғандардың күні бүгінге дейін зерттеліп, тұрмағы біраз сақтар жайлы олардың рухани материалдық мүмкіндік туралы бізге көптеген мәлімет береді. Енді сақтардың жалпы территориясымен қойылатын сіздерге картамен көрсетіп өткендерді таныстырыңыздар. Алып жатқан территориясы ұлан байтақ Қазақстан территориясы. Әзірге Қазақстан территориясының барлығын сол кетек өдірінде сақтар мекендеген еді. Сақтар мекендеген территорияларының қай маңында орналасақ та олардан қалған археологиялық олжалар олардың өмір сүргендігін сол жерлерде қай кезеңдерде өмір сүргені туралы бізге мәлімет береді. Сонымен сақтардың өнері дегенде ең бірінші бейнелеу өнері туралы айтатын боламыз. Яғни ең жақын көрінісі ретінде сақтардың арасында қолданбалы өнердің ерекше дамығандығын айта аламыз. Сақ тайпаларында нүктелі техника деп аталатын суретшілік әдіс арқылы өздері мекендеген жерлердегі аңшылық күнделікті өздерінің тұрмыстарын белгілейтін білдіретін малшылық тұрмысты бейнеледі. Жабайы хайуандар мен табиғат күштеріне кейде табынатын діни ұғымды білдіретін суреттер салуда. Осындай жартастағы суреттер Шыңжаңның Алтай Тянь Шань тауларынан Тарбағатай тауларының барлық жеріне жеткізеді. Мынау сақтарда мысалға сақтардан қалған 1983 жылғы іле қазақ автономия облысының күмес ауданындағы территориясындағы бір моладан табылған шырқап төбелі тымақ деген тақтың қоладан құйылған мүсіні табылған. Олардың да сол бұның өзі сол сақ көшпелерінің әлеуметтік экономикалық өмір мен мәдениеттің даму дәрежесін. Енді аң стиліндегі бұйымдар дейміз, яғни сақтардың мәдениет айтқанда бірден мекендеген біздің аңдық стиль құралады. Яғни сақтардың өздерінің түсінігі бойынша құдайлар, қанатты тұлпар, ат самұрықтар сияқты қиялдан туған аңдар мен құстар жануарлар дүниесінде елестетті. Және сол өздерінің дүниетанымдарын жаңағы айтып отырған мынау материалдық дүниелерінде еңбек құралдарында ыдыстарында салып бейнелеп кетті. Осындай жаңағы айтылған құдайдың бейнелері олардың образдары мифология мен ауыз әдебиетінен кең таралған сондай бүкіл Евразия аймағына да таралады. Яғни ол қазір ғылымда аң стилі деп аталады. Жалпы аң стилінің өзінің дамуының бірнеше кезеңі бар, оны білесіздер. Қалыптасу кезеңінде қозғалмайтын аңдардың бейнесі кең таралды. Аң стилінің дамыған кезінде қозғалыстағы аңдардың бейнелері кең таралды және аң стилін құлдырау кезеңінде аңдардың суреті азаяды да оның орнына біртіндеп полихромдық стиль, яғни түрлі тастармен әшекейленген бұйымдардың таралуымен сипатталады. Міне осы аңдық стилінің барлық кезеңінде сақтар басынан кешірді. Яғни олар өздерінің құралдарына жаңа айтып отырғандай саяқтарына, еңбек құралдарына, қару жарақтарына, қошқардың, текенің, қодастың, арыстанның, айыдың суреттерін салып шеккелеген.
қанжардың сабы, қазанның аяғы, айыл бас қалғаны, атап зелдеріне де осындай бейнелеуіз кеңмен қалған. Таутекемен қабаны бейнелеуді кең таралған сондай олардың мысалы ретінде мысалға ұйғарақтың түпіскенді айтуға болады. Ұйғарақтың түпіскен деген кесенелерді білесіздер. Бұл кесенелерден осы таутекемен жаңағы айтылған аңдар кеңінен қабаны бейнелері кеңмен қаралды. Міне алдарыңызда тұр міне аңды түпіскендегі деректер. Және бұл қай ескерткіштерді алмайық, мынау алтын адамдар табылған шілікті қорғанды да берел қорғанынан да есік қорғанынан да осы аңыз тегіндегі дүниелер кеңінен шыққан болатын. Ұйғарақтағы түйенің басы түріндегі жасалған алқада және түгіскен кесенесінің 66-шы қорымынан о басынан табылған екінші мүсіні түріндегі алтын қаптырмада осы жаңа айтылған аңыздар кеңінде 23-ші обада да мысалға арыстандарды бейнелеу тәсілімен жасалған дейді түгіскендегі. Қазақстан аумағымен Минусинск ойпатынан табылған аяқтары бүгілі бұғылардың бейнелеріне өте қатысты. Яғни бұл не деген сөз аңды күткен тек бір жерде емес, ол көп кезеңде мынау сыпыр ойпаты Минусинск ойпатына дейінгі қаралған. Алдыңғы Азиядан шыққан кейбір бейнелеу өнері үлгілері Орта Азия арқылы скифтер заманындағы Алтай мен оңтүстік Сібір өңіріне өнерімен байланысып сол арқылы орын алуы мүмкін дегенді жорамалдар. Яғни бұл оңтүстік Орал өңірінің сабырматтық ескерткіштерінде кейбір бейнелер жөнінде де осындай бастарды. Яғни сабырматтардан да осындай аңдыркелген ескерткіштер табылған болады. Бейнелер табылған суреттер құралдар табылған болатын. Сол өзара байланыс, мәдени байланыстың куәсі десе де болады. Сонымен сақ өркениеті орталық және алдыңғы Азияның мәдениеті мен өнері жетістіктерінің бірегей синтезі ретінде қарастырамыз. Оба қорымдары мен петроглифтер топографиясына және олардың көп болуы ерте кезде Қазақстан аумағының оңтүстік шығысы мен оңтүстігінің толық игерілгендігін көрсетеді. Яғни Қазақстанның оңтүстік шығысында оңтүстігінде толық сақтар мекендеген. Осындай археологиялық ландшафт туралы зерттей отырып Бернштамның өзі патша сақтары мен тұтқындар нақты жетісуді мекендеген деген қорытындыға келді. Яғни үйсіндер не дейді? Патшалар, сақтар осы жетісуді мекендеген деп қорытынды. Біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші ғасырға жататын Бесшатыр қорымы бұл да сақтардың археологиялық ескерткіші. Мұнда сақ пирамидалар деген атауға ие болып Бесшатыр қорымдары, яғни сақ патшаларының пирамидалары деп аталыпты. Бөренелерден тұрғызылған ірі жүйелі құрылыстары тамаша сақталған кезде табылды. Олар Орта Азия мен Қазақстан аумағындағы жер бетіне ағаштан салынған ең ежелгі сәулет ескерткіштері болып саналады. Сол сияқты мындай осы Бесшатыр қорымын сипаттайтын болсақ, іле өзенінің оң жағасында шылбыр қойнауынан табылды. Ол 31 обадан тұрады. Олардың 21-і тастан, ал 10-ы қиыршық тас пен топырақ үйінділерінен табылған. Үйінділердің көлеміне қарай қорым обалары үлкен, орташа және кіші обалар болып бөлінеді. Мысалға Бесшатырда үш үлкен қорым оба болған, бірінші, үшінші және алтыншы Бесшатыр обалары деп бөлінеді. Орташа үш оба және барлық ұсақ обалар, қалғандар ұсақ обалар. Осындай дәл осы патша қорғандары бізде есіктенді табылды. Алматы облысының жанындағы есік қаласы дейміз. Есік обасы 40-тан астам обадан тұратын үлкен қорым. Қорымның оңтүстік бетінде орналасқан обаның диаметрі 60 метр, биіктігі 6 метр. Басына түгелдей көлемі де әртүрлі алтын қаптырмалармен сәнделген төбесі шошқа биік 65-77 сантиметрден баратын шошқа бөрік дейді. Бас киім жылқы, барыс, таутеке, құс бейнеленген 150-дей алтын қаптырмалармен сәнделген. Яғни
Бұл да алтын адам деп аталатын сондықтан иә мұнда да алтын деген термин қаралды. Ескі басында қабірдің мүйізі біздің заманымыздан бұрынғы төртінші ғасырдың үшінші ғасырдың иелері. Біздің заманымыздан бұрынғы төртінші ғасырдың аяғы үшінші ғасырдың. Ал Бесшатыр обасының далалық ойшы жұмыстары кезінде мұнда да жаңа айтқандай Патша пирамидасы деп аталып тұр. Осы мұнда да әртүрлі деңгейдегі обалар кездеседі. Ең үлкенінің диаметрі мысалға жүзде төрт 48 биіктігі 20-да 7 метрге аралығына дейін бар. Орташалары биіктігі 2-ден 6 метр аралығына дейін бар. Диаметрі 48. Кішілері бар. Диаметрі 30, 18-ден 6 метрге дейін бар. Биіктігі 1 Енді мұнда тағы да бұл жаңағы ескерткіштердің әртүрлі біз айтқан сақтардың қоғамдық құрылысына қатысты мәселені қозғаған кезде айтқан болатын естеріңізде болса абыздар болды қауы қатарда қауым мүшелері жауынгерлерді үшке бөліп қалды яғни кеңсіздікті көрсетеді ауқатты адамдардың және патшалардың әлеумет қорғандары археологиялық олжаларды бай болды көлемі де үлкен болды мына жерде енді қолөнер туралы кішкене материалдық мәдениеті мен мәдениет беретін мәдениет тұр яғни үйдегі өндірісте кәсіпшілігі дейміз үйлер құралдары киімдер қару жарақтары тұрғын үйлері одан кейін жаңағы үйлер қару жарақтарының барлығы осы өздері өндірді кеңісі кеңінен тарады алтынды кеңінен игерді деп айттық металды кеңінен игерді деп айтамыз қола қоюсы металды өңдеу техникасының елеулі табысқа жеткендігі туралы да өткен сабақта да бұған айтылған болатын жалпы сақ металының арасында қола мен мыс қазандар құрбан шалғыштар мен шырағдандар жиынтығы ерекше көп орын алады олар жетісу сақтарының өнерінің үлкен құймаларының жалпы шықтанған көрсеткішіне айналды сол сияқты сақ мамандары тас қоршақ тас қашау сүйек ою ерейлеу шіп ерейлеу тоқпақшы сияқты басқа да кәсіптер болды осылардың осындай жаңағы кәсіптер арқылы жасалған түрлі бұйымдары осы қазба жарыстарында ашылған болатын енді діни нанымдарына келетін болсам сақ тайпаларының жерлеу ғұрпы алдыңғы уақыттың ғұрыптарынан едәуір ерекше болды ерте қола дәуірі үшін тас қоршаулар мен тас жәшіктерге жерлеу тән болса ал сақтар кезінде мұнда обалық қорымдар адамдар көбіне сопақша еті жазылған қабірлерге жерлейді сопақша еті жазылған қабірлерге лақыттап немесе ақамдар жерлеудің жаңа түрлері шықты жерлеу әдістері де өзгереді өлікті өртеудің немесе оның аяқ қолын қуыстырып қырына жатқызудың орнына біз бұны көбіне қола дәуірінде көрсетті иә енді шалқасынан созылта жерлеу қалыптасты басын батысқа қарай бір жерлеу орындары өзгешетіндігі осы сосын тотемизм мен магияның сарқыншақтары әртүрлі тұмарларда көрінді жаңағы мұнда да табыну орындары болғандығын туралы дәлелдейтін тәжірибелерді келтіреміз сол сияқты жануарлар бейнесіне құдайға табиғат күштері күнге желге әртүрлі құбылыстарға табынды мысалға күн күркіреу құдай қабан бейнесінде бейнеленді енді мына жерде өткенде мынау геродоттың дерегін келтіріп отырмын яғни осы деректі оқи отырсаңыздар олардың арасында мынау құрбан шалу табыну орындарының болғандығы және оның ерекше мән бергендігі көрсетілген неге көрдіңіздер міне құрбандық шалуды әкесінің құрметіне мысалға баласы құрбандық шалатындығы және оны жаңағы өткенде айтылғандай әкесінің басына ас істеуіне табынып жыл сайын келіп соған тағзым етіп табынатындығы яғни бұл өлі аруақтарға табыну дегенді білдіреді иә сол сияқты жаңа айтып отқан барлық ескерткіштерді бұл табыну орындары құрбан шалу орындарда айқын көрінеді сақтардың түсінігінше енді әлемді жалпы үш бөліктен тұрады деп есептеді жер астындағы әлем орта жер әлемі және аспан әлемі деді
керек. Сол аспан әлемінде сол құдайларды көрме, сол аспан әлемінде де орналасқан деп есептеген. Және сол сияқты мынау барлық археологиялық ескерткіштерді жазып зерттеу барысында тақтардың өзінің де жазуы болғандығы туралы да, жақсы деп жазуының болғандығы туралы да деректер айтып өтсін. Сонымен мінекей қысқаша осы сақтардың өнері мен мәдениеті туралы дәріс өсін аяқталды. Мен сіздерге бекіту сақтар ретінде мынадай сақтар беріп отырмыз. Аңды тістердің тарихы жайында баяндаймыз. Патша қорғандар туралы не білесіз? Сақ қорғандарынан табылған алтын ыдыс ескерткіштерінің маңызы қандай? Сақтардан жүрген құдықтардың ерекшелігі қандай? Қазіргі кездегі сақ ескерткіштерінің жүктеудің барысы қандай? Әрине балалар бір дәрістен бүкіл сақтардың өнері мен мәдениетін айтпауы мүмкін емес. Не істерек тек маңызды деген мәселелерге тоқталамын. Сондықтан да өзбектердің сөзіне жақсы осымен болсын, сау болыңыздар.